Назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Түркістан облысында бал аралары мекеніне қайта оралмай, омарташыларды әбігерге салуды. Осылай деп дабыл қаққан Түлкібас ауданындағы бал арасын асыраушылар мұның себебін түсінбейді ал. Сондай-ақ жарғақ қанаттыларға қажетті өсімдіктер мен гүлдерде өңірде азайып кеткен. Таудағы омарташылармен әріптесім Нұрбек Байбосын тілдесіп қайтты. Омарташылар балараның жағдайы үшін үнемі көшіп қонып жері ауыстырып отырады. Себебі шөбі шүйгін, өсімдіктің гүлі басым жер, ара үшін ылғида қолайлы. Сондай ақ балараға мынау ауа райда әсер етпей қоймайды. Соңғы кездері баларалары мекендерін тастап жоғалып кетуде дейді дабыл көтерген омарташылар. Нұрақбай Тәжіғұлов омарташылық кәсіпке бала кезден бет бұрған, содан бері бұйырған балды жеп келеміз дейді ол. Бал арасын баласындай көретін омарташы жыл 12 ай бабын жасап келеді. Қазір Нұрақбай ағада 60-тан астам ара ұяшығы бар. Одан балды жинау жаздың алғашқы айында сосын қара күзде басталады. Алайда биыл әселдің жайы жылдағы қарағанда көп емес дейді бал арасын өсіруші. Себебі ұядан ұшып шыққан аралар қайта мекеніне оралмауда. Биыл аралардың кеселі көп еді. Мен ойлаймын ауа райынан да болды. Бір жағынан көктемде жаңбыр көп болды. Жемісте гүлденген бәрі шаңдалмады, бәрі төгіліп кетті. Үлкен семья бір аптаның ішінде жартысы қалды. Білмейміз, өліп жатыр ма, ұшып кетеді, қайтып келмейді. Ал кеше ғана таудан түскен омарташ Талғат Байғұтов қазір бал араларын үйінде ұстауда. Себебі сыртта араға қорегаз. Ал есік алдындағы бау бақша мен гүлдердің шырына қар түскенше талға жау өтуге тұрарлық дейді әуесқай омарташы. Әкеден балаға мирас болған ата кәсіпті немерелер меңгерсе дейді ол. Ал Талғат ағаның бал арасына биыл еш зиян келмепті. Алды күні түстік, көбіп кетті күн ыстық болғаннан кейін. Енді соңғы кезде сәл анау жауын шашын аз болғаннан кейін өсімдіктерді жаңағы бала кезде нәрі болмай қалады, ертерек көбіп кетеді. Соман ертерек түсіп жатырмыз. Өзіміз қамтамасыз етіп жатырмыз жұмыспенен. Бала шағаға бұйырған жаңағы несібесін алып жатырмыз. Ешқандай мәселе жоқ. Омарташылыққа бет бұрғандар балалар үшін мемлекеттен қолдаудың жоқтығында жеткізді. Алайда ауданның ауыл шаруашылығына жауапты мамандары болса, субсидия ірленген омарташыларға берілетіндігін айтады. Бал арасы субсидия басталғаннан бері бұл тек қана асыл тұқымды шаруашылықтар ғана төлейді. Биылғы жылдан бастап 5 мыңнан әр араның ұяшығына беріледі. Бұл жерде өнінген бар, 10 араның ұясынан кем болмау керек дегені бар. Сондай немелер бар да, өздерін критерийлер қойып қойған, соған талаптарға жауап беру керек. Омарташылар қауымдастығы қазір бас көтеріп, мәселелерін үлкен мінберден үкіметке жеткізу деген. Олардың басты мақсаты еліміздегі саусақпен санарлы бұл кәсіпті сақтап қалу. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұрат, Хабар 24, Түркістан облысынан. Таулы Ресейдің 30-дан астам аймағында аралардың жаппай қырылу дерегі тіркеліп, омарташылар дабыл қағып жатыр. Төтенше жағдайдан бал шаруашылығымен бірге көптеген өсімдіктен дәнді дақыл тозаңданбай экологиялық апат туындауы мүмкін. Әзірге ел аумағы бойынша қайыншара өлгені беймәлім, мәліметтер әртүрлі. Ресей ауыл шаруашылығы министрлігі шығын аса көп емес 3%-дай ғана десе, осы саладағы кәсіби одақтың бірі оның көлемі 20% екенін айтады. Ал Ресей омарташыларының ұлттық қауымдастығы аралардың жаппай қырылуынан келген шығын көлемі 3 триллион рубль деп отыр. Скорее всего, это неконтролируемое. Аралардың жаппай қырылуы фермерлердің жерлерді өңдеу кезінде химиялық тыңайтқыштарды қадағалаусыз қолдануынан болған деп ойлаймын. Олар омарташыларды алдын ала ескертпейді. Кей шаруаларда өз қожалықтарын тіркемейтіндіктен оларды құлағдар етіп отыру қиын. Меніңше аралардың қырылуының басты себептері осы. Отандық омарташылардың жағдайын бізбен тікелей байланысқа шыққан республикалық ара шаруашылығы палатасының директоры Айбек Нұртазиннен сұрап білсек. Айбек Нұрланбекұлы, сонымен сұраққа көшейік. Ресейде аралар қырылып жатыр деген ақпар тарады, оған қауіпсіздік шараларының сақталмауы себеп болған деседі. Ал бізде жағдай қандай? Алаңдауға негіз бар ма? Біздің омарташыларымызда бұндай жағдайлар болғанымен өлген аралардың саны көп емес. Негізі бұл фермерлермен қатынас диалог жүргізіп, алдын ала осы мына егіс алқаптардың өңдеу мерзіміне дайындалып, араларды қорғау керек. Ал қазақтың балы қашан брендке айналады? Жалпы бал арасын өсіру ісінде нені басшылыққа алу керек?
Ең бастысы енді аралар тірі жәндік. Оларды күтіп бағып, уақытында керекті шараларды қолданып, өсіру қажет. Балдың дәмі тәтті болғанмен еңбегі қатты дегенді жиі айтамыз. Осы ретте мемлекет тарапынан беріліп жатқан қолдау қаншалықты жеткілікті? Ауыл шаруашылығы министрлігі ретінен омарташыларға асыл тұқымды аралармен селекциялық жұмыс істеу үшін субсидия төленеді. Бұл үшін біздің республикалық палатада тіркеліп, әр омартаға үкіметтен көмек алуға болады. Жалпы елімізде ара шаруашылығының дамуына қандай баға бересіз, салада шешілмей тұрған қандай проблема бар? Негізі бал ара шаруашылығы дамып келеді. Әрбір адам қанттың орнына бал жесе, омарташылардың да саны арта түседі. Әрине шығарылған өнімнің сату мәселесін шешу керек, ол үшін экспортты дамытып, және импортты азайту керек болып тұр. Және соңғы сұрағымыз, еліміз бойынша жылына қанша тонна бал өндіріледі, қаншасы экспортқа шығарылады, импорттан келетіні қанша? Орташа есеппен алғанда жылына 7-8 мың тонна бал шығарылады Қазақстанда. Оның 10%-на таяу экспортқа сатылады. Импорттың көлемі 500 тоннадай болады. Негізі Ресейден. Жақсы, рахмет айтамыз, құрметті көрермен, естеріңізге салайық. Республикалық ара шаруашылығы палатасының директоры Айбек Нұртазин бізбен тікелей байланыста болды. Соңғы 5 жылда бал экспорты еселеп артты. Бұған дейін Қазақстан тек Ресейге жөнелтіп келсе, былтырдан бастап Шығыс Қазақстан облысының омарташылары Қытайға 500, ал ақшқа биылдың өзінде 27 тонна бал жіберіп үлгерген. Тек бал ғана емес, кейбір мемлекеттерге асыл тұқымды араның өзін де сата бастады. Алтай балы деген брендпен шетелге шығарылып жатқан тәтті өнім жайлы әріптесім Олжас Керейхан айтады. Гнездовая рамка здесь расплод. Здесь шире расширяет, это к зиме готовят мед. Ну вот так они работают. Елімізде бал өндірісі соңғы 5 жылда айтарлықтай дамыды. Омарташылар ішкі нарықты өніммен толық қамтып, шетелге экспортқа шыға бастады. Бастапқыда тек Ресейге жөнелтсе, қазір Қытаймен біріккен Араб Әмірліктер және ақыштың алып нарығы Алтай балын алуға асық. Ал биыл алғаш рет Мұңғолияға 500 ұяшық аналық араның өзін экспорттады. Сейчас в основном интерес получается. Қазіргі негізгі бағыт алыс жақын шетел нарығына өте көп мөлшерде экспорттауды ойлап отырмыз. Қытайға өткізу үшін бұрын біраз кедергілер болған, карантин деген сияқты. Былтырдан бастап 4 шаруашылық Қытайға өздері өндірген балды жіберуге сертификат алды. Қазір облыста 151 омарта шаруашылығы, 95 жеке кәсіпкер бар. Ірі 6 шаруашылық бірігіп кооператив құрған, нәтижесінде өндірілген балдың көлемі артқан. Былтыр өңірде 1800 тонна бал жиналса, биыл да сол межеде болмақ. Жалпы омарташылық оңай кәсіп емес. Мынадай бір ұяшықта аз дегенде бірнеше мың ара болады. Оларды дұрыстап, баптап, балын жинау бел жазбас еңбекті қажет етеді. Дұрыстап күте білсең, бір мезгілде мынадай бір омартадан 100 келіге дейін бал алуға болады. Ал ең негізгісі қайындай ара қай өсімдіктің түрінен қоректенетін, яғни тозаң жинайтын, бал жинайтын ажырата білу керек. Мәселен, мына шаруашылық 50 тонна бал жинайды. Еліміз бойынша жыл сайын 5000 тонна бал жиналса, ішкі нарықты толық қамтамасыз етуге 1,5 тоннасы артығымен жетеді. Сондықтан омарташылар экспортты еселеп арттыруға мүдделі. Шығыстағы бал өндірушілер көрші Қытай еліне алдағы 5 жылда 15 мың тонна өнім жіберу жөнінде келісімшарт жасаған. Это советских времен шли поставки меда. Бұрыннан қалыптасқан дәстүр бойынша Алтай балына қашанда сұраныс жоғары. Оңтүстік Корея, Жапония, тіпті Жаңа Зеландия елінен сұраныс бар. Дегенмен біз экспорт көлемін арттырып үлгірмей жатырмыз. Себебі әр елдің азық-түлік қауіпсіздігі жөнінде өз талаптары бар. Бал салынған ыдыста сапалы әрі әдемі болуы тиіс. Алтай балының экспорттағы нарқына парқы сай болу үшін жергілікті шеберлер сол Алтайдың ағашынан ұлттық нақыштағы ыдыстар жасап жатыр. Қазақстанда өндірілген бал екенін сыртқы ыдысына қарап
бірден білуге болады. Бұл экспортқа шығатын балдың бағасын да арттырады. Қазір шетелге бір келі бал 3-5 доллар шамасында сатылады. Ал омарташыларға мемлекеттен берілетін субсидия да көбейді. Шығыстағы бал өндірушілер 2017 жылы 127 миллион, былтыр 73 миллион тенге демеу қаржылған. Әрбір ұяшық үшін 5 мың тенге төленеді. Қаржылай қолдаудың нәтижесінде омарташ шаруашылығының саны да арта бастады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, хабар 24. Ақтөбелік омарташылар мемлекеттік қолдау шараларымен қамтылып келеді. Нәтижесінде жыл өткен сайын ара өсірушілер саны артып, бал жинау ұлғаюда. Тек биылдың өзінде 40 тонна бал алу көзделіп отыр. Бұл кәсіп түрі облыста осыдан 3 жыл бұрын пайда болған еді. Алғашқыда тек 2 кәсіпкер ғана ара өсірумен айналысса, бүгінде олардың саны 40-қа жуықтаған. Балды өңдеп, тұтынушыларға дайын өнім жеткізу ісі де қалыпты жолға қойылды. Болашақта көрші өңірлермен шетелге экспорттау көзделіп отыр. Қазіргі таңда үкімет тарапынан көрсетіп отырған көмек те бар. Ол биылғы жылға 19 жылдың біздің бюджетімізде селекциялық асыл тұқымдық жұмыстар жүргізген үшін 3 миллион теңге бүгінгі күні біз қарастырып отырмыз. Былтыр 18 жылы 2,5 миллион қарастырылған болса, биыл оның көлемі 3 миллионға жетті. Бір балара семьясына 5 мың теңгеден қаралып отыр. Бүгінгі дейін қазақстандықтар 3 триллион 600 миллиард теңге тұтынушылық несие алды. Мұндай мәліметті еліміздің ұлттық банк өкілдері жариялады. Несиенің бұл түрі бойынша қай өңір тұрғындарының банкке берешегі көп? Әскердің сайдарында әріптесім Талғатбек Абдығожа айтып береді. Талғатбек, сөз өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Ұлттық банктің жариялаған ақпаратқа қарағанда қарыз алудан алматылықтар алда келеді. Ал жалпы биылғы 6 айда отандастарымыз қаржы орталықтарынан 350 миллиард теңге қарыз алған. Осы және өзге де іскерлік ақпараттар сәлден кейін. Қазақстандықтардың қаржы орталықтарына берешегі артып келеді. Бүгінге дейін банктерден тек тұтынушылық бағытта алынған қарыздың өзі 3 триллион 600 миллиард теңгені құрады. Несиеге тұрмыстық тауар мен өзге де мүлік алу бойынша алматылықтар көш бастап тұр. Шаһар тұрғындарының банктерге берешегі 1 триллион 400 миллиард теңгеден асады. Ал елордалықтардың қарызы оған қарағанда 4,5 есе аз. 236 миллиард теңгеге мүлік алған қарағандылықтар үштікті түйіндеді. Сондай ақ Түркістан облысы мен солтүстік қазақстандықтардың тұтынушылық несиеге берешегі ең аз өңір екені мәлім болды. Айта кетейік, үкімет бүгіннен бастап тұтынушылық бағыттағы несиенің өсімі мен айыппұлдарын кешіреді, ал 5 қыркүйекте әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың 300 мың теңгеге дейінгі қарызын жабуға уәде еткен болатын. Маусым айында еліміздегі екінші деңгейлі банктердің ипотекалық қарыз беру көрсеткіші 1,5 триллион теңгеге жуықтап, бір ай ішінде 4,5%-тік өсім көрсетті. Ал жылдық мәнде 30,5%-ке артқан. Салыстыру үшін айтайық, өткен жылдың шілдесінде ипотекалық несиелеу 1,14 триллион теңгені құрап, жылдық өсімі 13% болған еді. Сондай ақ биыл маусымда берілген жалпы несие көлемі 0,6%-ке артқан. Оның 11,6%-і дәл осы ипотекалық қарыздардың үлесінде. Ипотекалық несиелеу негізгі екі бағыт бойынша дамып келеді. Алғашқысы жеңілдікпен берілетін қарыз, яғни әлеуметтік аз қамтылған осал топтарға арналған, ал екіншісі барлық азаматтарды қамтитын жинақтаушы жүйе мен коммерциялық бағыт. Айта кетейік, Қазақстан нарығындағы екінші деңгейлі 28 банк тек 15-і ғана ипотекалық несие береді. Оның 9-ы қарызды айлық табыс пен мемлекеттік бағдарламалардың қатысуынсыз ұсынады. Қазақстан нарығында маусымдық көкөністер арзандады. Шілде айының қорытындысына қарағанда базарларда қызанақ 20%-ке, қияр 16%, ал қырыққабат 14%-ке арзандады. Дегенмен кейбір азық-түлік түрлерінің қымбаттағаны байқалады. Статистика комитетінің мәліметтеріне қарағанда өткен айда бидай 6,5%, күріш 3%-ке, ал сұлы жармасы 1,14%-ке қымбаттаған. Айта кету керек, нарықта бағаны тұрақты ұстау үшін елімізде тұрақтандыру қоры жұмыс істейді. Онда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары базар бағасынан 20%-ке арзан сатылады. Сондай-ақ күзде ірі қалаларда жәрмеңкелер ұйымдастырылып, әлеуметтік дүкендердің жұмысы қыза түседі.
Айта кетейік, шілде айының соңына қарай ет бағасы да сәл көтерілген. Мәселен, тауық еті бір ай ішінде 1,2%-ке қымбаттады. Жылқы етінің жілікпен қоса алғандағы құнына 2,9% қосылып, 1900 теңге шамасында саудаланды. Ал сиыр еті 1650, қой еті 1600 теңге шамасында сатылады. Жемшидек бағасына айтарлықтай өзгеріс жоқ, ал қант 1,6%-ке арзандады. Ақштың федералдық қор жүйесі соңғы 10 жылда алғаш рет базалық мөлшерлемені 25 пунктке төмендетті. Осылайша ол 2,2/125 деңгейіне түсті. Федералды қор жүйесінің мамандары мұндай шешім әлемдік өзгерістерге байланысты экономика қарқының күшейтуге бағытталғанын айтады. Сонымен қатар елде еңбек нарығындағы ахуал жақсы. Дегенмен экономикалық өсім баяулап кеткен. Орталық банктің бұл шешімін президент Дональд Трамп сынғалды, себебі ол базалық мөлшерлеменің одан да төмен болуын қалаған еді. Сарапшылар ақыш жыл соңына дейін базалық мөлшерлемені тағы да төмендетуі мүмкін деген пайым жасап отыр. Айта кетейік, федералдық қор жүйесінің келесі отырысы 17-18 қыркүйекте өтеді. Қазақстанда қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақыш долларының бүгінгі бағамы 384 теңге 2 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 385-386 теңгеден сатып алуға болады. Мендегі жаңалықтар легі осындай болды. Жамбыл, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Талғатбек, біз жалғастырайық. Арнамызға қиындыққа тап болған павлодарлық кәсіпкер хабарласты. Көлік жуу қызметін ұсынатын бизнесмендердің айтуынша, олардың жұмысына сумен қамту мекемесі кедергі келтіруде. Салдарынан қызмет көрсету орындар тоқтап тұр, ал мамандар басқа жұмыс іздеуге мәжбүр. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Бұл көлік жуу бекетінің тоқтап тұрғанына 20 күннен асты. Нысан небәрі бір ай жұмыс істеген. Кейін монополист компания есептеуіш құралдардың дұрыс болмауын желеу етіп, станцияны судан ажыратқан. Келісімшартқа да қол қоймапты. Жас кәсіпкерлер бұл іске 20 миллион теңге инвестиция құйған. Они нас, ну, не восприняли всерьез и отключили водопровод. Суды ажыратты да кетті. Актілерге, есептеуіштерге пломба қойылмаған деп жазды. Бірақ үш ай бұрын біз монополистің талабы бойынша радиомодульді құрал орнатып, тиісті құжаттармен бекіттік. Енді жұмыссыз отырмыз. Көлік жуушыларымыз күтіп отыр. Төлейтін салық, жалақылар бар. Ал бұл бекет 9 жыл бойы қызмет көрсетіп келеді. Мамандардың айтуынша, сумен қамтушы ұйым өкілдері келіп, түсіндірместен су беру құралдарын өшіріп кеткен. Салдарынан 20-ға жуық маман уақытша жұмыссыз атанды. Қол қусырып отырмыз, үйде қарындасымда бар, төленбеген несиелерім ол қалды, енді не істерімді білмеймін, бұл салада 10 жылда еңбек етемін, осындай проблемаға бірінші рет тап болдық. Нысан күніне жүздеген көлікке қызмет көрсетеді. Кәсіпорын иелері коммуналдық қызмет төлемдерін уақытында төліп, жүктерген міндеттерді мінсіз атқарып келеді. Енді судың жоқтығынан шығынға батуда. Мы не можем осуществлять в полной мере свою деятельность. Бар мәселе суда. Не себептен ажыратылғанын да білмейміз. Монополистер талап қойса орындауға әзірміз ғой. Ал ескертулері негізсіз. Бар түсінбеушілік осында. Енді қол қусырып отыруға мәжбүрміз. Есептеуіш құралдары талапқа сай. Құжаттардың бәрі дұрыс. Бизнесмендер сумен қамту ұйымының табалдырығын тоздырса да, жауапты өкілдердің қабылдауына кіре алмапты. Барар жерлері қалмаған азаматтарға монополистке емес шаһар басшылығымен кездесу оңай болды. Сумен қамтушы ұйым директоры Анатолий Моисей кәсіпкерлердің шағымын тыңдап, себептерін түсіндіруге тырысты. Кому бы мы ни приехали, все говорят, частная собственность, нет руководства, мы вас сюда не пустим. В 2 часа ровно я вас жду у себя в водоканале. Угу. Я приглашу директора... На Касправде один? Касправде один, да. Я приглашаю туда директора ЕРЦ, то есть приедет с договорной отдел, и мы там все это подымем. Уйым өкілі уәдесінде тұрмай, жұмыс орында жоқ болып шықты. Оған қоса түсірілім тобын кіргізуге рұқсат берілмеді. Әкімдікте өткен кездесу барысында қала басшылығы қиындыққа тап болғандарға барынша көмектесуге уәде берді. Я разговаривал с руководством. Кәсіпорын басшылығымен сөйлестім. Олар шығындардың көп екенін айтып, көлік жуушыларға қатысты шара қолданғандарын айтты. Мұны қалыпты құбылыс деп білемін. Бұл мәселені бақылауым алып қадағалаймын. Менің қолымда тұрмаса да шешуге тырысам. Материал әзірленіп жатқанда бекет иелері хабарласып, монополистердің байланысқа шыққанын жеткізді. Екінші тарап көлік жүрушылармен екі жақты кездесу өткізіп, ашық әңгімеге дайын екендерін мәлімдепті. Ақмарал Есімханова және Алексей Мельницкий, Хабар 24.
Павлодар. Түркістан облысында жолға таласқан жүргізушілердің әрекеті атыспен аяқталды. Осы облыстың полицейлері қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасы барысында 5000-ға жуық жол ережесін бұзғандарды анықтаған. Жол демекші, солтүстік Қазақстан облысында да жыл басынан бері жол апатынан 11 адам қаза тауып, 128 жолаушы зардап шекті. Бұл туралы толығырақ алдағы топтамада. Түркістан облысында жүргізушілердің жолға таласы атыспен аяқталды. Оқиға 24 шілде күнінде Ленгір қаласында болған. Төлебей аудандық полиция бөліміне аудандық ауруханадан оқ тиіп жараланған ер адамның жеткізілгендігі туралы хабарлама келіп түскен. Полицейлердің айтуынша қала көшелерінің бірінде екі көлік қарама-қарсы келіп, бір-біріне жол бермей, сөзге келіп қалған. Соның салдарынан жүргізушілердің бірі жәбірленушіні травматикалық қарумен атып оқиға орнынан бой тасалаған. Аталған жайт бойынша қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл іс Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы бұзақылық бойынша тіркелді. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде полицейлер күдікті ретінде Ленгір қаласының тұрғынын ұстады. Тәртіп сақшылары одан айғақ зат ретінде травматикалық тапанша тауып тәркілеген. Қазір күдікті қамауда. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы 3 бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейін тергеп-тексеру амалдары жүргізілді. Түркістан облысының полицейлері қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасы барысында 5000-ға жуық жол ережесін бұзушыларды анықтады. Оның ішінде 80 жүргізуші жылдамдықты асырған, 129-ы маневр жасау ережесін бұзған, 33-ы бағдаршамның тыйым салынған белгісіне назар аудармаған, ал 24-ы қарама-қарсы қозғалыс жолағына шығып кеткен. 193 жүргізушінің техникалық байқаудан өтпегендігі анықталды және 45 жүргізуші автокөлікті мас күйінде басқарған. Сондай-ақ қауіпсіздік белдігін тақпаған, көлікті басқару кезінде телефонды пайдаланған және жаяу жүргіншілерге жол бермегендерді жауапқа тартылды. Қоғамдық тәртіпті қадағалау мен жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ету және алдын алуға бағытталған іс-шара 24 және 28 шілде аралығында облыс аумағында өтті. Сондай-ақ солтүстік Қазақстан облысының полицейлері жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған шараларды жалғастыруда. Жыл басынан бері өңір жолдарында 50000-нан аса құқық бұзушылық анықталған. Көлікті мас күйінде жүргізген 790 адам ұсталып, 5000-нан аса жүргізуші жылдамдықты асырған. Жалпы солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаментінің дерегі бойынша жыл басынан бері аймақта жол апатынан 11 адам қаза тауып, 128 адам зардап шеккен. Қолға алынған шараларға қарамастан жол апаты деректері азаяр емес, дейді жауапты сала мамандары. Сондықтан полицейлер тұрғындарды жол қозғалысы ережесін қатаң сақтауға шақырады. Әсіресе жаз мезгілінде жолдарда ерекше қырағылық танытып, балалардың қауіпсіздігін естен шығармауды ескертеді. Шығыс Қазақстан облысында шабындық далада жанармай көлігі өртенді. Оқыс оқиға Ұлан ауданы Каменка ауылының маңында болған. Өрт сөндірушілер жеткенше сол жердегі шаруашылықтың жұмысшылары трактордың көмегімен жалынды өздері сөндіріп үлгерген. Нәтижесінде жиналған шөп пен жазық дала өрттен аман қалды. Ал жанармай көлігінің 8 шаршы метрі жанған. Оқыс оқиғадан ешкім зардап шеккен жоқ. Енді шетелден бірер ақпар. Ауғанстанның Фарах елді мекенінде жарылыс болып, 35 адам ажал құшты, тағы 27 тұрғын түрлі деңгейде жарақат алған. Қаза тапқандардың арасында әйелдер мен сәбилер бар. Алдын ала ақпар бойынша қоғамдық көлікке орнатылған жарылғыш зат Герат елді мекеніне бағыт алғанда іске қосылған. Айта кетейік, соңғы уақытта Ауғанстандағы жағдай ушығып кетті. Талибан радикалды қозғалысының содырлары күнделікті ауған күштеріне қарсы шабуылдарын күшейтуде. Дегенмен әзірге ешқандай ұйым жарылысты өз мойнына алған жоқ. Пенсильвания штатында да тұрғын үйлердің бірінде жойқын жарылыс болды. Салдарынан бірнеше адам жарақат алды. Болжам бойынша жарылысқа газдың ауаға таралуы себеп. Зардап шеккендердің нақты саны әзірге белгісіз. Қазір оқиғаның егжей-тегжей анықталып жатыр. Осы ақштың Техас штатында орналасқан Exxon Mobil компаниясының мұнай өңдеу зауытында жарылыс болып, артынша өрт шықты. Оқиғадан 37 адам зардап шеккен. Қазір олардың барлығы дәрігерлердің жіті бақылауында. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жарылыс жергілікті уақытпен таңғы сағат 11-дің кезінде болған. Оқиғаның нақты себебін анықтау үшін тергеу амалдары басталды. Ал мамандар өртті ауыздықтап, тұрғындарға сыртқа шықпауға кеңес берді.
Сібірдегі орман өртін сөндірудің қажеті жоқ. Краснояр өлкесінің губернаторы Александр Устың бұл мәлімдемесі экологтардың ызасын келтірді. Оған жауап ретінде қоршаған ортаны қорғаушылар арнайы баспасөз мәслихатын өткізді. Олардың айтуынша өрт ошағын дер кезінде анықтап, тиісті шара қолданғанда орасан шығына келген табиғи апаттың алдын алуға болатын еді. Енді өрттің салдары ауыр болатынын айтып, экологтар дабыл қағуда. На 3,5 миллиона гектар. 3,5 миллион гектар аумағындағы биотіршілік жойылды. Бұл нені білдіреді? Сол орманды мекендейтін аңқұс қырылып қалды. Жүк ағаштары балқарағайсында флора мен фаунаны жоғалттық. Мұндай экологиялық шығынның мөлшері өртті сөндіруге кететін ақшадан асып түседі. Тіпті отты зәмзәм сумен өшірген күннің өзінде осыншалық шығынның алдын алуға болар еді. Естеріңізге салса, алапат өрт Краснояр-дан бөлек Иркутск және Бурятияның бір бөлігін шарпыған. Бүгінде орманды алқаптың 3,5 миллион гектары күлге айналды. Ал оның түтіні Томск, Новосібір, Кемер, Алтай, Хакасия мен Қазақстанның кей аймағына тарап үлгерді. Өңірдегі денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша адамдардың тыныс алуы қиындап дәрігерге жиі қаралуда. Статистикалық көрсеткішке сәйкес емханаға қаралу жиілігі 15%-ке артқан. Сібірдің Иркутск аймағында нөсер жауыннан өзендер тасып, 25 елді мекенді су басты. Апат аймағында 3000-ға жуық адам қалып қойған. Тулун қаласының әкімдігі Ие өзені суының деңгейі қатты көтеріліп, тасқын жүру қаупі бар екенін ескертуді. Иркут пен Ака-Саянская өзенінде де апатты жағдай қалыптасып, 1000-нан астам тұрғын эвакуацияланды. Еске сала кетейік, маусым айында да Сібірдің оңтүстігінде жауын нөсерлетіп, сел жүріп 25 адам қаза тапқан еді. 7 тұрғын әлі күнге дейін табылмай жатыр. 11 мың үй су астында қалып, ондаған мың тұрғын мал мүлкінен айырылды. Ал табиғат апатынан келген шығын 29 миллиард рубль. Гонконгте ереуілге қатысқан 44 адамға жаппай қоғамдық тәртіпсіздік ұйымдастырды деген айып тағылды. Ереу соңы қақтығысқа ұласқанда наразы топ ашуға бой алдырып полициямен төбелескен көрінеді. Енді оларға қатаң жаза қолданылуы мүмкін, тіпті 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылуда. Соңғы айларда Қытайдың қаржы орталығы саналатын Гонконгтен маза кетті. Экстрадициялау заңына қарсы шыққан халық бірнеше апта бойы ереуілдетті. Ақыры іс насырға шауып, билік заң жобасынан бас тартуға мәжбүр болған, алайда халықтың оған әлі де сенгісі жоқ. Израильде балабақшадағы озбырлыққа қарсы шеру өтті. Өйткені жекеменшік бақшаларда балаларға күш қолдану оқиғалар жиілеп кеткен. Осы ретте шерушілер мектепке дейінгі мекемелерде мемлекеттік бақылауды күшейтуді талап етіп отыр. Полиция жариялаған бұл бейнетаспа Израиль жұртшылығының жағасын ұстатты. Онда Рош Айин қаласының тәрбиешілері балдырғанда қалай қорлағаны түсірілген. Балаларды ұрып еденге тастайды. Ол аздай тар қоймаға қамайды екен. Осыны көрген бір ана тіпті есінен танып қалған. Әдетте біз баламызды әскерге шақырған кезде соғысады деп уайымдайтынбыз. Алайда мына бүлдіршіндерде сондай бірі басқа майданға түсіп жүр. Шайқаса алмайтын балдырғандарымыздың бұл соғыста жеңуге мүмкіндігі жоқ. Оларға қарсы бұл соғыста қамқоршы болуға міндетті адамдар жүргізеді. Балабақшаға баламызды ертіп әкелгеннен кейін біз білмейтін ұрыс басталады. Ол туралы бүлдіршініміз жарақат алғанда ғана естейміз. Тель-Авивтің басталаңында мыңдаған адам бірнеше сағат бойы өз наразылығын білдірген, әр біреуінің айтар өз уәжі бар. Осыдан бір жыл бұрын 3 жасар балдырғаным балабақшадан денесі көгеріп келген. Ол жылап балабақшаға қайта барудан бас тартты. Не болды деп сұрасам, тәрбиеші оны ұрып, аузына тамақты күшпен салған екен. Бұл жолы осындай көп оқиға айтылды. 11 айлық сәбидің анасы Бат Ил Рагов басынан кешкенін айтқанда жиналған жұрт көз жасын жасыралған жоқ. Бұл оқиға бүкіл елге мәлім болған. ЦИПИ есімді 65 жастағы тәрбиеші балдырғанды ұрып тұншықтырған, тіпті өлтіруім деп сес көрсетіпті. Ата анасы жасырын камера орнатып, осы қорлықты түсіріп алып сотқа шағымданды. ЦИПИ қазір өз үйінде туыстармен тұрып жатыр, ал менің балам осындай озбырлық көрген. Сол қатыгезді абақтыға қаматып, қылмысы үшін жазасын тарттырмай тынбайтыныма уәде беремін.
Балалар 3 жасар болып дүниеге келмейді. Бұл шеруді жиі айтылған ұрандардың бірі осы. Мемлекеттік балабақшаларға 3 жастан алады. Ал осы мезгілге дейін тек жекеменшік мекемелерге тапсыруға болады. Ал оларды ешкім қадағыламайды. Тек шеттен шыққан оқиға болғанда ғана жұрт онда не болып жатқанын біледі. Бұл мемлекеттік деңгейдегі мәселе деп санаймыз. Балалар елдің болашағы болғандықтан өкімет оларға қамқор болуы керек. Қауіпсіздігін қамтамасыз етуі тиіс. Жеке меншік балабақшада қанша бүлдіршін мен тәрбиеші болуға тиіс секілді қатал ережелер орнатуы керек. Шерушілер үкіметті нақты шараларға қабылдауды талап етті. Жалпы Израильде мемлекеттік балабақшалардың жұмысын қатаң бақылайды. Алайда кез келген адам ешбір рұқсат қағаз рәсімдемей өз үйінде жеке меншік балабақша ашылады. Олардың жұмысын ешкім де қадағаламайды. Жұрт осы олқылықты түзетуді талап етіп отыр. Сондай-ақ балаларды күтетін бүкіл мекемеде бейне камералар орнатуды сұрауда. Қорған Төреғожа, Сергей Ауслендер, Хабар 24. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға кезек берейік. Ұлыбритания үкіметі Еуропалық одақ құрамынан келісімсіз шығуға дайындықты күшейтіп жатқанын мәлімдеді. Алайда артынша жарияланған екі есеп британдықтардың Брекзитке дайындығына күмән келтірді деп жазады Евроньюс. Ұлыбритания үкіметінің Еуроодақ комиссиясының және бизнестің жоспарларын талдап шыққан Британ өнеркәсібі қауымдастығы аталған тараптардың ешбірі шешім қабылдауға дайын емес деген қорытындыға келген. Сонымен қатар қауымдастық Брекзит келісімсіз болса, елді Еуроодақтан толықтай бөлініп шықты деп санауға келмейді деп ескертеді. Ла-Ман шарнасының екі жағындағы үкіметтер, мекемелер мен кәсіпорындар жауапкершілікті өз мойнына алуы керек екенін ескере отырып, ұйым төтенше жағдайлардың алдын алуға бағытталған 200 ұсынысын жіберді. Олардың ішінде Ұлыбританиядағы ірі және шағын фирмаларға көмек көрсету және Брекзиттің салдарын жеңілдету шаралары бар деп жазады басылым. Үстіміздегі жылдың 2-ші 90-ның қорытындысы бойынша Huawei Technologies Қытайдағы смартфондар нарығында көшбасшы позициясында қалды деп хабарлайды Reuters. Технологиялық алпауыт Қытайдағы нарықтағы үлесін 38%-ке дейін арттырды. Осылайша телефондар мен қосалқы бөлшектер өндірушілерін нарықтан ығыстырды. Canalys зерттеу орталығының мәліметтеріне сай, мамыр айынан бері ақштың қара тізіміне енгізілген Huawei Қытайға 37 миллионнан астам смартфон жеткізді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 31%-ке көп. Осылайша компанияның нарықтағы үлесі 2018 жылмен салыстырғанда 10%-ке артты. Американың қара тізіміне енген Huawei-дің сыртқы нарыққа экспорты төмендеді. Алайда компанияның өнімі ішкі нарықта жоғары сұранысқа ие болды. Оған қоса компания тұтынушылар санын жоғалтпау үшін ел экономикасына инвестиция салды дейді Canalys сарапшысы Мо Джиа. Ал Oppo, Vivo, Xiaomi және Apple сауда белгілері 2019 жылдың 2-ші 90-ында Қытай нарығындағы үлестерін жоғалтты деп жазады басылым. Facebook-тың лайк батырмасы бар сайттар енді Еуропалық одақ аумағында тұратын пайдаланушыларын жеке мәліметтерді жинайтындығы туралы ескертуі керек деп хабарлайды Deutsche Welle басылымы. Бұған Fashion ID интернет дүкенінің тапсырыс берушілердің келісімінсіз мәліметтерді жинауы себеп болды. Солтүстік Рейн-Вестфалияның тұтынушылар құқығын қорғау қоғамы дүкеннің үстінен сотқа арызданды. Істің мән-жайын анықтаған Еуропалық сот келесідей шешім шығарды. Facebook-тың лайк батырмасы бар сайттар осы әлеуметтік желімен бірге жеке пайдаланушылардың деректерін жинағаны үшін жауапты. Мұндай жағдайда сайт пайдаланушыларына алынған деректерді Facebook қызметкерлеріне беретіндігі туралы ескертуі қажет. Оған қоса мәліметтердің қандай мақсатта жиналатындығын да көрсетуге міндетті. Деректерді одан әрі өңдеу үшін жауапкершілік тек әлеуметтік желінің ғана мойнында. Басқа сайттарға процеске қатысты шешім қабылдауға рұқсат берілмейді делінген құжатта. Америкалық ғалымдар тобы адам өлтірген қандықол қылмыскерлер мен жеңіл қылмыс жасап жаза басқандардың ми қыртысында айырмашылықтар болатындығын анықтады. Бұл ғылыми жаңалық тергеу сапасын жаңа сатыға көтереді және саланың дамуына серпіліс береді деп жазады швейцариялық «Ла Темпс» газетінің тілшісі Флоренс Розье. Зерттеу нәтижесінде көптеген қиын сұрақтардың жауабын таптық. Адам өлтірген қандықол қылмыскерлер мен түрлі деңгейдегі қылмысы үшін тұтқындалғандардың ми қыртысында айырмашылықтар
айырмашылықтар болатындығын анықтадық деген Альбукерк университетінің зерттеу авторларының жарияланымынан басылым үзінді келтірген. Ғалымдар Нью-Мексика және Висконсин штатындағы түрмелердегі 808 тұтқынның мойын мобильді анатомиялық магниттік резонансты томографияның көмегімен зерттеді. Тексерілгендердің 203-і адам өлтіргендер, 475-і түрлі сипаттағы зорлық-зомбылық әрекеттері үшін сотталғандар, 130 адам әкімшілік және басқа да ұсақ қылмыстар үшін жауапқа тартылғандар. Нәтижесінде қандығол қылмыскерлердің миында басқа екі топтағылармен салыстырғанда сұры зат тапшылығы көп екені белгілі болды. Бұл нейрондарға бай ми тіндері. Олардың ми қыртысының көптеген аймақтарында сұры зат жеткіліксіз болды. Бұл бөлік шешімдер қабылдау мен мінез құлықты бақылауда маңызды рөл атқарады. Қалған екі топтағылардың миы бір-бірінен ерекшеленбеді деп түсіндіреді автор. Нәтиже неғұрлым дәл болуы үшін неврологиялық және психикалық ауытқушылықтары бар қылмыскерлер зерттеуге қатыстырылмады. Жүргізілген зерттеудің нәтижесінде ғалымдар бірнеше тоқтамға келді. Мида адам өлтіруге бейімділікке жауапты аймақ жоқ. Сонымен қатар қылмыс гені де болмайды екен. Енді ел жаңалықтарына ойыссақ. Қарағандыда жұмыспен қамту орталығына өтініш берген тұрғындардың 70% екі қолға бір күрек табады. Жыл басынан бері қалалық орталыққа 6700 адам өтініш беріп, оның 3500-і тұрақты жұмыспен қамтылды. Өзгелер мамандыққа қайта даярлық курсын оқып, тәжірибеден өтті. Қазір облыс орталығындағы 450 кәсіпорын мен мекемеде 1400 бос жұмыс орны бар. Ол жұмыс орындарының көпшілігі өндірістік кәсіпорындар, құрылыс нысандары, білім және медицина, сауда және сервистік қызмет көрсету салаларында. Қазір жұмыс сұраған 2000-ға жуық тұрғын тіркеуде тұр, олардың көпшілігі жастар мен 40 жасқа дейінгі азаматтар. Жұмысқа кіру үшін ең алдымен кәсіби біліктілік талап етіледі дейді мамандар. Предпенсионного возраста у нас доля очень низкая. Зейнеткерлік жасына жақындаған адамдарды жұмыспен қамту көрсеткіші бізде төмендеу. Дегенмен жыл басынан бері зейнеткерлік жасына жетіп қалған 115 тұрғынды тұрақты жұмысқа орналастырдық. Әрине, бізге ондай жандар көп келеді. Көмектен ешқашан бас тартқан емеспіз. Міндетті түрде ол кісілердің жұмысқа орналасып кетуіне ықпал етудеміз. Биыл Елорда әкімдігі иесіз қаңғып жүрген ит пен мысықты аулап асырауға 120 миллион теңге жұмсамақ. Ауыз толтырып айтарлықтай сома. Осынша қаржыны кім, қайда, қалай жұмсайды деген сұрақты біздің арна тілшілері анықтауға тырысты. Камерамен микрофон ұстап төтеннен келген тілшілерді Астана ветеринарлық қызметінің мамандары мекеме аумағына кіргізбеді. Жөндеу жүріп жатыр деген сылтауды желеу етіп, арнайы пресс-турға шақырамыз деп арқадан қақты. Амалсыз сырттай сығаладық. Мәліметке қарағанда 300 хайуанға арналған мұна алаңқайда бүгінде 700 салпан құлақ бар. Негізінде бөлінген қаржыны жүйелі жарататын болса, 300 емес 700 итті жеке үйшікте ұстауға болар еді. Сонда ақ мұна аумақты уақытылы тазалап, ит пен мысықтың тамағы мен суына жеткізуге болады. Астана ветеринарлық қызмет мекемесі мамандарының айтуынша, жүздеген иттің тәуліктік азығы 3 қап жем. Дегенмен еріктілер қамаудағы ит мысық біздің арқамызда арам қатпай жүр дейді. Себебі қаңғыбас иттерге тамақ алу үшін қалталарынан ақша шығарады екен. Аштан бұралған бұралқы иттерді тамақтандыру үшін күніне 4-5 қап жарма сатып аламыз. Салмағы шамамен 100 келідей болады. Оған қоса дүкендерден еті сылынған құр сүйекті әкеліп, жарма қосып қайнатамыз. Осылайша тәулігіне 700 литр ботқа істеп береміз. Еліміздің азаматтық кодексі бойынша иесіз мүлікке 2 ай ішінде ешкім қол сұғалмайды. Бұл заң қаңғыбас иттерге де қатысты. Сондықтан қараусыз көше кезіп жүрген ит мысық мұнда 60 күн қамауда болады. Осы аралықта иесі табылмаса, ары қарайғы тағдыры шешіледі. Дегенмен бізде заңды белден басатын кездер жиі кездеседі дейді тұрғындар. Мекеменің ауласына басып кіріп, үш итті көз алдымызда атып тастады. Біз оларды күнде тамақтандырып, тіпті үйшік салып берген едік. Олар бізге үйреніп, нысанды күзетіп жүрген болатын. Алайда Астана ветеринарлық қызметі мамандарына оларды жайратып салып, бөлінген ақшаны қалтаға басу тиімді болды деп ойлаймын. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, дамыған елдерде бұралқы ит пен мысықты бақылайтын, заң тұрғысынан қорғайтын және атқарушы органдар бар. Әрқайсы өз қызметіне жауаппен қарайды. Егер бізде де қаңғыбас хайуандарды аулау мен асырау мәселесін жүйелі жолға салынмаса, бұралқы ит пен мысықтың көбеймесе кемімейтіні белгілі. Талғатбек Абдықожа, Даная Исатай, Хабар 24.
Маңғыстаулық құтқарушылар жазғы лагерде демалып жатқан балалармен апта сайын кездесулер өткізіп келеді. Танымдық әрі спорттық шаралар ұйымдастырылады. Айталық оқушылар командаға бөлініп түрлі сайыстарға қатысады. Осы арқылы тілсіз жаудың алдын алу, суда құтқару тәсілдерімен келеді. Жас өрен бүгінде өрт сөндіру құралдарын қолдануды үйреніп, манекенді қолдан тыныс алдыруға машықтанды. Айта кетейік, мұндай шаралар 2 жазғы және 20-ға жуық мектепішілік лагерде өткізіліп жатыр. Мамандар бұған дейін өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталуын тексеріп, бірқатар кемшіліктерді анықтады. Конкурстық шараның мақсаты балалардың көңіл күйін көтеру, сонымен қатар өрт қауіпсіздік тақырыбында және де басқа да суда құтқару тақырыптарында үгіт-насихат түсіндірме жұмыстарын жүргізу болады. Бұған дейін Ақтау қаласы бойынша 2 жазғы балалар сауықтыру лагері тексерілді. Тексеріс кезінде өрт қауіпсіздік бұзушылықтар анықталып, олар балалар келгенге дейін барлық бұзушылықтар жойылған болатын. Бүгін біз теңізге батып кеткен адамдарды судан құтқаруды үйрендік. Өрт сөндіру құралымен қолдануды үйрендік. Бізге бұл конкурс ұнады, біз бірінші орын алдық. Биыл Ақтөбе облысында 16 мыңнан астам бүлдіршінге мектепке жол акциясы аясында оқу құралдары мен киім-кешек сыйға беріледі. Өңірдегі ірі кәсіпорындар мен қалталы кәсіпкерлер қайырымдылық акциясын дәстүрге айналдырған. Бір ерекшелігі, биыл меценаттар игі істі шілденің алғашқы күндеріне кірісіп кетті. Осы уақыт аралығында 3735 бүлдіршінді толықтай қамтып үлгерген. Әлеуметтік тұрғыдан қиын жағдайға душар болған жандарды қолдау аудандарда да белсенді жүргізіліп жатыр. Бізге көмек көрсету үшін демеушілер қоңырау шалады. Сол кісілерге балалардың тізімін береміз. Сол тізім арқылы демеушілер өздері барып киіндіреді. Базарға барады, өздері қажетті кәдімгі үстеріне өлшеп киімдерін, ұнаған киімдерін алып береді. Енді назарларыңызға мәдени жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Еліміздің бас қаласында Астана 2009 атты авторлық әндер фестивалінің екінші кезеңі өтті. Сайыс алаңында Қазақстан, Ресей, Германия және басқа елдерден келген қатысушылар жиналды. Фестиваль тек орындаушыларды ғана емес, сонымен қоса табиғат, романтика, гитара мен алау маңында ән айтуды ұнататындардың басын қосты. Әділ қазылар алқасының құрамында Ольга Качанова мен Вадим Козлов отбасылық дуэті, Томскіден келген Роман Ланкин, ақын Раиса Абельская және әнші Жеңіс Ысқақов кірді. Фестиваль этот проводится с 1900... Фестиваль 1999 жылдан бері өткізіліп келеді. Ол кезде мен Қарағандыда тұрдым. Сол кезде менің достарым осы шараға алып келді. Алғашқы таныстығым солай өтті. Осы жердегі атмосфераны көріп, шатырлар мен гитараларды көріп, осы жердегі шынайы қарым-қатынастарға қатты ғашық болдым. Бұл жерде бәрі тең, барлығымызды біріктіретін бір нәрсе – романтикаға деген махаббат. Қатысушыларға қойылған шектеулер жоқ, жастарына қарамастан кез келген орындаушы сахнада өнер көрсете алады. Жас орындаушыларға арнайы номинация белгіленді. Бірінші кезеңнен сүрінбей 26 қатысушы өтті. Өскеменнен Анатолий Рашков, Қарағандыдан келген Вадим Ким мен Анюта Савченко, Елордадан Аязбек Ниязов пен Жасмин Тұрашева сайыстың лауреаттары атанды. Еліміздің бас қаласында оригами бойынша шеберлік сынып өтті. Іс-шара аниме және Жапон мәдениетіне арналған фестиваль аясында ұйымдастырылды. Қазақ-Жапон орталығының өкілдері шеберлік сыныпқа келген барлық қатысушыларына көне сәндік қолтаңбалы өнердің қыр-сырын үйретті. Жапон мәдениетін зерттейтіндер келіп, жапондықтармен кездесіп, оригамиді өз қолымен дайындауға мүмкіндік беретін керемет шара. Барлық балалар қағаздан түрлі пішінді бүктегенді ұнатады. 2 өлшемді қағаздан 3 өлшемді бұйымды жаса бұл үлкен жетістік. Яғни қарапайым қағаздан 3D бұйым пайда болады. Тіпті икемсіз адамда шебер болып кетуі әбден мүмкін. Оригамимен айналысу қолдың моторикасын дамытып, шыдамдылыққа тәрбиелейді. Жазғы демалыстардың қызған кезінде бұл шара елорда балалар мен жастар үшін нағыз мереке болды.
Елордада алғаш рет кітап цех өтті. Жас жазушыларға арналған экспресс тұсау кесерлер бұған дейін тек Алматыда өткізілетін. Қазіргі таңда бұл шараның географиясы кеңейіп келеді. Бұл қалыптасқан жазушылардың шығармаларын талқылайтын кітап клубы емес. Бұл бұрын соңды көпшіліктің алдында өнер көрсетпеген жас авторлар үшін мүмкіндік. Бүгін дебют көп болды. Кітап цехының ережелеріне сәйкес, әрбір авторға 10 минут уақыт белгіленіп, бірден кері байланыс беріледі. Соңында тыңдармандар мен қонақтар шығарманы талқылап, авторға қызықтырған сұрақтарын қоя алады. Проект, над которым я сейчас работаю, уже... Мен бүгінгі шараға көптен бері жұмыс істеп келе жатқан жобаны дайындап келдім. Бұл кітап көптеген түрлі кейіпкерлері бар роман эпопея. Әрбір кейіпкердің өз мінез құлқы, өз желісі бар. Олардың әрқайсысы бір-бірінің өміріне домино принципі бойынша әсер етеді. Қатысушылар кітап цехының қонақтары, танымал ақындар және жазушылар мен туындыларын талдауға керемет мүмкіндік алды. Қонақтар мен қазылар алқасы құрамына ұйымдастырушылар, танымал жазушылар мен өнертанушыларды шақырды. Мы познакомились как раз тоже на... Біз басқа ұйымдар өткізген шығармашылық кештерде таныстық. Авангардтан Жанна Бектемысова мен Форбсқа мақалалар жазатын Ержан Ақтаев. Оның өнер көрсеткенін оқушылар сарайында тамашалағанмын. Сонымен қатар танымал Қанат Омар да бар. Бұл жерде бастысы өз өнеріңізді көрермендерге дұрыс қырынан ұсыну. Мен өз тәжірибеме сүйеніп, егер жанарыңызда жанып тұрған от байқалса, адамдар мұны бағалайды деп айта аламын. Және әрине, адамның бойында әдеби талант болу керек. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 2 тамыз күні Жезқазған қаласының Алаңым жастар театры «Сән әлемі» спектаклін ұсынады. 3 тамыз күні «Бункер артпанасында» «Строки» деп аталған шығармашылық кеш өтеді. 2 және 4 тамыз күндері мемлекеттік қуыршақ театрында «Сиқырлы сөздер» қойылымының көрсетілімдері өтеді. Батыс қазақстандық соғыс ардагері Сағызбай Серекешев 95 жасқа толды. Отан үшін от кешіп, кейін еселі еңбегімен еліміздің дамуына сүбелі үлес қосқан ақсақалды полиция департаментінің басшылығы арнайы құттықтады. Департамент басшысы ардагердің иығына шапан жауып, сый сияпатын табыстаса, құқық сақшылары майдан әндерін шырқады. Сағызбай Есенғалиұлы 18 жасында әскерге алынған, кейін Киев түбінде ауыр жараланды. Соғыстан соң милицияда қызмет етіп, қылмыспен күреске атсалысқан. Қарт майдангер әлі де газет журнал оқып, радио тыңдағанды ұнатады. Тілегі елдің тыныштығы. Қазіргі балалар қалай жеңгенімізді, қалай болғанын жасы сұрасақ білмейді. Енді ол отанға сүйіспеншілік барлығы. Қарулас болашақ жолдастарға айтатыным, теріс қадам басу керек, жақсы болу керек, таза болу керек. Полицияның ережесіне қарай жұмыс жасап, халық үшін еңбек еткеннен артық сіздерге ештеңе жоқ. Және соңғы ақпар. Перудің Зорита жағажайында адамдар бүкір киттің өмірі үшін бір күн бойы күресті. 10 метрлік кит балықшылардың торына түсіп, толқынмен жағаға шығып қалған. Балықшылар мен еріктілер шырматылған жіптерді кескенше су жануарының тынысы тарылып қиындық туған. 20 тонналық алып китті қозғау үшін арнайы техниканың көмегіне жүгінуге тура келді. Айтегетек бүкір киттер жер бетіндегі ең ежелгі сүт қоректі жануарлардың бірі болып табылады. Олардың орташа салмағы 30 тонна. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.